«Выучи за минуту». Это шоу, где участники за 60 секунд должны выучить 4 строчки стихотворения. Поехали! Меня зовут Алмаз, мне 28 лет. Меня зовут Айгерим, мне 29 лет. Я профессиональный тренер, коуч, чакролог, психолог. Меня зовут Бекжан, я являюсь IT-проектным менеджером. Мне 28 лет. Баршаңызға сәлем. Менің есімім Майра Төлепберген. Мен радио жүргізушімін. Соңғы 9 жылда Орда FM радиосында жұмыс жасаймын. Ал жалпы бұл медиа саласында 15 жыл қызмет етіп келемін. Меня зовут Дидар, 28 лет, работаю в телекоме, продаю услуги связи. Если что, покупайте. Одно слово. Настойчивость. Жасым 18-де. Хочешь-те. Так, школу. Школу я как такую не заканчивал, кстати. Я 9 класс закончил, после 9 уехал в Китай. Так, я закончила школу в 2008 году. Получается, 11 лет, да, уже. 12 даже, да, лет. Выучу за минуту? Выучи за минуту. Школу заканчивал уже давненько, в 2009 году, 10-я школа. Заканчивала я в Алмате, физико-математический лицей номер 90. 2004, каз 2020, 16 жыл бопты. Кайран уақыт. О, ровно 10 как раз в прошлом году, в этом году, 10 лет, как я закончил школу. Алматы қаласында Ақсай ықшам ауданында номер 133-ші орта мектепті бітірдім. В школе как учился? В школе хорошо учился. До 7 класса учился на одни пятерки. Не было ни одной четверки даже. Ну, в то время в физмате было сложно учиться на пятерке. Там даже ударников там у нас единицы были. Поэтому, ну, я в том числе. Хороший, получается, набрал балл ЕНТ, чтобы дальше поступать. Ну, учился я в русском отделении, поэтому... Ну, диплом у меня красный после этого. Ана мұғалім болды, сондықтан мұғалімнің балаларына жаман оқуға болмайды, сабақтан қашуға болмайды, біз тәртіпті үлгілі оқушы болға тырыстық. Не, ну, гордиться этим можно? Любимый предмет? Как у всех пацанов? Физра? Возможно, история. Мой любимый предмет? Биология, наверное. Ну, из таких прям, наверное, математика. Ну, вообще, у меня была мечта поступить в медицинский. География. Не знаю, всегда нравилась география. Қазақ әдебиетінен оралған бөкейді жақсы көрем, ол кісі табиғатты өте көркем суреттейді. Одан кейін Мұхтар Әуезовтің шығармалары өте ұнайды. Одан кейін жақында ғана айтпақшы, махаббат қызық мол жылдарды бір оқып шықты Мәзілхан Нұршайықовтың. У меня только одно стихотворение, вот как врезалась память, которую я помню. Это Абай Құнанбаев. Көзімнің қарасы көңілімнің жарасы бітпейді іштегі бақыттың жарасы. Кажется, пару строчек обманул. Сор болып түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма тоңғаныма. И такой забыл, да? Абай, допустим, могу чуть-чуть, наверное. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпей, сөре. Екеумізге байланысты дүние, күннің моншақ тізбегін таспен емес, толтыру тек шақұтпен. Сонда ғана табармыз асау тұлпар уақытқа ем. Қуантуға болады екен адамды, жүзіктің бір көзіндей болар болмас бақытпен. Екеумізге байланыссыз ғаламда, күн батады балқыттен, таң атады тәртіппен. Жұлдыздардың өзінде жүйелілік бар тіптен. Біз солардан сабақ алып шалқып кең, кешіруге тиіспіз болып жатса артық кем. Екеумізге байланыссыз ғаламда, дүниенің желі, бұлты жаңбыры, жарқыраған таң нұры, бар бояуы даланың ағаштардың ашылатын бар бірі. Біздер қандай болсақ та, мәңгі терең мұхиттар, заңғар таулар мәңгірі. Екеумізге байланысты бірақ та, біздер құрған шаңырақтың тағдыры. Сұр болды сөз оқ қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тойғаныма. И все. Три строчки я запомнил. Не, ну, гордиться этим можно? Я вообще, оказывается, ни одно стихотворение теперь не знаю. Абай Құнанбаев. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап.
Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне құлық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Оңай ғой, ну? Можно одну строчку и минуту? Все, я готов. Смысл, конечно, дерзкий. Давай, я готов. Буду учить, все, да? Поехали. Әуретеді ішіне құлық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар еңбек. А давайте вот так, одну строчку скажу, вы заснимете. Ішінде, ішіне құлық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар. Еңбегі мен ақылын екі жақтап. Все, я готова. И время. Так. Подожди. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуредеді ішіне құлық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар. Ай бай, ай хоу, ақылың мен еңбегін екі жақтап. Ақылың мен... Әуре болма. Әуре болма. Сенбе жұртқа қаншада жүрсе мақтап. Сенбе жұртқа... Я уже собыла первую строчку, пока учила. Сенбе жұртқа қанша тұрса да мақтап. Әуре болады ішінде қулық сақтап. Кеттік. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап. Мне надо один раз голой повторить. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар ақылың мен еңбегің мен ақылың екі жақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар. Еңбегің мен ақылың екі жақтап. Рахмет. Еңбегің мен ақылы екі. Әрине, Ұлабай бұл төрт жолымен қаншама ой тастаған қазақ халқына. Ну вот, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Он говорит, не верит людям, сколько бы тебя не хвалили, говорит. Потому что у них внутри может быть скрытый смысл, ну какой-то ущерб для тебя. Народ тебя хвалит, да, так скажем, но в целом он тебя может завидовать, когда так тебя восхваляют, так скажем. Не верь людям и верь только в себя. Ұлабайдың биыл 175 жылдығы, сондықтан әрбір адам, қазақпын деп, жүрегі қазақпын деп соққан әрбір адам Абайдың бұл өлеңдеріне назар салу тиіс. Надо дальше продолжать работать усердно, и твой труд как бы тебе, ну, вознаградится. Верь в себя и доверяй только себе, грубо говоря, своему уму и труду, и эти два, ум и труд, тебе помогут добиться чего-то в дальнейшем. Айналамызда адал достардан көрі көбінесе амал достар көбірек кездесіп жатады. Сондықтан олардың құр мақтау сөзіне кеудемізге нан пісіп кетпей, сол мақтау сөзге семіріп кетпей, өзіңіздің еңбегімізбен, ақылымызбен, санамызбен үлкен жетістіктерге жетейік. Это актуально, по-моему, будет всегда. Спасибо за приглашение в участие в данном челлендже. Очень было приятно поучаствовать. Я очень рад, что это развивается, и казахский язык будет жить, и надеюсь, что наш язык станет как бы на уровень там, с международным, там, будет русским, английским. Спасибо. Учите казахский язык, разговаривайте на казахском, будьте лучше, чем я. Қазақша сөйлейтін, қазақ тілін қатты жақсы көретін, қазақ тіліне намыстанбайтын, қазақ тілінің құрмет тұтатын қазақтар көп болсын.